Ертеңнен бастап Ақтау және Құрық теңіз порттарына Иран мен Әзірбайжаннан қатынайтын кемелерге ішінара шектеу қойылады. Нақтырақ айтқанда осы екі елден жолаушылар мен көлік әкеле жатқандар Қазақстан аумағына өткізілмейді. Уақытша шектеу шарасы коронавирус инфекциясынан сақтану мақсатында қолға алынып отыр. Бұған қоса айлақтарда санитарлық тазалық жұмыстары қатаң сақталуда. Пассажирлар келіп жатқан, оларды қысқарады. Одан кейін бізге туристер де келетін. Солардың бәрін қазір ертеңнен бастап уже кіргізбейді. Тек қана жаңағы суға груздар кіреді деген ұсыныс бар. Морпортта да сондай жағдай. Бірақ енді ол жақтың да жұмыстарын кішкене күшейту үшін біз өз шарамызды қолданып морпортқа екі адам тағы да қосымша беріп жатырмыз. Ал өзге бағыттар бойынша порттардың жұмысы штаттық режимде жүріп жатыр. Жыл басынан бері Ақтау халықаралық теңіз сауда портына 163 кеме келіп, 630 мыңнан астам жүк тасымалданды. Ал Құрық портына айдынына 30-ға тарта кемемен 120 мың тонна жүк жөнелтілген.